Қайырлы күн баршаларыңызға достар. Менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен өте дәмді ерекше тағам, жаппасай тағамның рецебімен бөлісетін боламын. Ең алдымен қамырын дайындап аламыз. 100 грамм суымыздың үстінен бір дана жұмыртқамызды саламыз. 1 шай қасық тұз қосып, барлығын шай қасығымыздың көмегімен жақсылап тұзы ергенге дейін араластырып аламыз. Алдын ала өлшеп алған ұнымызды електің көмегімен өткізе отырып саламыз. Қолымыздың көмегімен орташа тығыздықтағы қамыр илеп алатын боламыз. Міне бізде дәл осындай қамыр шығады. Енді қамырымызды 20 минутқа демалдырып қоямыз. Осы аралықта мен бетіндегі подливасын дайындап алдым. Осылай қара кесек еттерімізді майдалап, соқтап турап алатын боламыз. Ең бастысы етіміз қатты майлы болмауы қажет. Міне дәл осылай майдалап турап алдым. Енді кезекте пиязымызды ортасынан бір бөліп, сақтап турап алатын боламыз. Және де бөлек ыдысымызға салып отырамыз. Сәбізімізді дәл осылай майдалап турап аламыз. Достар, толық рецепт әдеттегідей астындағы описание бөлімінде жазылып қалдырылады. Сол жерден толық рецепті көріп, дәл осы рецептпен жасап көрсеңіздер болады. Міне сәбізімізді турап болдық. Бөлек ыдысымызға салып аламыз. Келесі кезекте картоптарымызды дәл осылай майдалап 4 бұрышты етіп турап аламыз. Міне картоптарымыздың барлығын турап алдық. Жаңағы бөлек ыдысымызға салып қоямыз. Енді кезекте қазанымызды газге қойып, шамамен 100 граммдай майымызды құямыз. Қызып тұрған майымызға еттерімізді шамамен 2-3 минуттай қызартып қуырып алатын боламыз. Етіміз осылай кішкене қызыл түске енген кезде үстінен пиязымызды салып, пиязымызды шамамен кішкене қызарғанға дейін 2-3 минут шамасында қуырып аламыз. Келесі кезекте сәбізімізді саламыз. Сәбізімізді дәл осылай шамамен 1-2 минут қуырамыз. Сәбізбен бірге біраз қасық паприка салып қуырып жібердім. Менде тәтті паприка. Қаласаңыздар орнына біраз қасық томат салсаңыздар да болады. Паприканы осылай жақсылап бір араластырып болғаннан соң үстінен біраз қасық соевый соус құйып, оны да жақсылап араластырып қуырып аламыз. Енді кезекте картоптарымызды саламыз. Картопты да шамамен 2-3 минут қуырамыз. Барлығын қуырып болғаннан соң ең соңында картоптарымызды жауып тұратындай етіп су құямыз. Мен шамамен 500 мл су құйдым. Барлығы бір келкі болып тұру үшін осылай бір араластырып жіберіп тегістеп алып, қақпағын жауып қойып қайнатамыз. Осы аралықта жаңағы дайындап алған қамырымызды алып жая бастаймыз. Қамырымызды бешбармақтың қамыры сияқты етіп жұқалап тұрып жайып аламыз. Міне қамырымыз дайын, жұқалап тұрып жайып алдық. Енді бетіне сұйық майымызды осылай щетканың көмегімен жағып шығамыз. Щетка болмай қалған жағдайда қолмен жақса да болады. Ең бастысы барлық жеріне бірдей етіп жағып шығамыз. Майымызды толығымен жағып болғаннан соң осылай пышағымыздың көмегімен қамырымызды кесіп аламыз. Үлкендеу 4 бұрышты етіп кесіп шығамыз. Кез келген пышақпен кессеңіздер болады. Мен осылай роликті пышақты пайдаландым, маған өте ыңғайлы болды. Кесіп болғаннан соң осылай ажыратып, міне ажырату өте оп-оңай. Жаңағы қайнап тұрған суымыздың үстінен бір-бірлеп салып шығамыз. Майлы бетін сорпасының бетіне осылай қоямыз. Жабысып қалады деп қорқудың керегі жоқ. Жабыспайды, өте әдемі болып піседі. Ең бастысы майлы бетін дәл осы мен сияқты сорпасының бетіне қарай қойсаңыздар болды. Жаңа қамырымыздың барлығын осының бетіне қойып шығамыз. Барлық қамырымызды салып болғаннан соң қақпағын жауып баяу отта 30 минут пісіріп алатын боламыз. Міне достар, осымен біздің тағамымыз дайын. Қараңыздар, қандай әдемі, өте керемет болып пісіп шықты. Көріністе ерекше. Дәл осы тағамды міндетті түрде жасап көріңіздер. Бір жасағаннан сіздерді өзіне ғашық ететін ерекше тағамдардың бірі.
Видео рецепт пайдалы болған болса, видеоға лайк басып, пікір қалдырып, қолдап қойыңыздар. Міндетті түрде осы рецептпен жасап көруге кеңес беремін. Назарларыңызға үлкен рахмет.